Сәлем, достар! Сендермен бірге Дархан Айбарым. Мен соңғы кездері стримді көп жасап кеттім және де сендер үшін, сендерге, стримдегі үлкен активтеріңе үлкен үлкен рахмет, басып атқан лайктарыңа да. Менде бір подписчигім маған сұрақ қойды: «Өзіңнің чувствительностіңді көрсете аласың ба?» – деді. Иә, өзімнің чувствительностімді көрсете аламын, бірақ мен қазір мегабайт жоқ болғандықтан, Free Fire'ға кіріп көрсете алмаймын. Әшейін ауызбен түсіндіріп, жазып көрсететін боламын. DPI плюс болады. Кеттік. For your sins and oh maybe they can save you, my baby, but you must pay, yeah, oh yeah. You must pay, yeah. For your sins and oh maybe they can save Достар, мен қайтадан айтамын, менде мегабайт жоқ, тек Ютубқа ғана тегін болғандықтан, әшейін жазып көрсетіп жатырмын. Хайлайт қалайтын болсаңдар, онда маған керегі 15 лайк, все, болды, одан басқа сұрамаймын. Соны беретін болсаңдар, хайлайт түсіреміз. Ал оттяжкалерін өздеріңіз көресіңдер. Жарайды, сендермен бірге болған Дархан Айбарым. Сау болыңдар, стримда кездескенше. А, достар, сосын айта кететін жайт: маған тез тез комментке өздерінің телефондарыңды айтыңдар, мен соған жаңа чувствительность ойлап табамын. Мен басқа біреулерден алмаймын, өзім лично зерттеп, тексеріп көретін боламын. Кәнекей, комментке түсіп жазамыз. Кеттік.